Құрметті достар, бұл оқиғаның тарихқа дым қатысы жоқ. Ертең бізді боқтап, айбаттап, сөгіп жүрмеңіздер. Бізге похуй. 6 ай бойы ешкім ала алмаған ғой, отырады ше. Немене бәле, бәрі чорт па? Әкем тастап кетті осы, отырады маған. Кең, әдем соққан бәріне. Кезінде анау кірпіштердің бәрін өз қолыммен сүрткен ғой. Қолдарына бал тамып тұр ғой. Уа, ханием. Е, кім мынау? Уа, ханием. Қайсың, е? Қаяқтасың сен? Мен ғой Ясур дейтін өзбек уәзіріңіз. Оң қолыңыз артыңызға бір қарап қойыңыз, ханием. Е, Ясур, сен ба? А, ханием. Не yapsın сен бұл жерде? Жаңадан бері артыңызда отырмын. Мына кірпіштің бәрін өзім қалаған дедіңіз ба, ханием? Дедім, иә, дедім. Өтірік аусын. Айта берсе, кім естіп жатыр? Өзімен өзім сөйлесіп тұрмын мына жерде, армандап. Әкеңіз тастап кеткен бе еді? Тастап кеткен, маған. Аманат қылып тастап кеткен ғой маған. Аманатқа қиянат жасамайды сол. Қойларыңыз, жылқыларыңыз жүдә семіріп қалған ба? Иә, семіріп қалды. Кеше өзім тамақ әкеліп алған, бәрін істеп қойдым ғой өзім бәрін. Ханием? Анау бір семіз қойды көрдіңіз ба? Қайсы, анау тұрған ба? Көрдім. Соны бауыздап жеп қойсақ қалай болады екен, а? Төйт, не дейді мынау? Ма? Өзімнің 1000 жылқым бар ғой, не істейсің ол қойды? Бір мал артық етпес, ханием. Қой, ей. Ешнәрсе қалмайды. Бір өтті ғой. Хан емессіз ба, ханием? Не қорқып тұрсыз? Хан ғой мен, ханмын ғой мен. Ешкімнен қорықпаймын мен, хан ғой, мен басқарамын ол жерін. Қаншама алтындарыңыз бар, любой нәрсені сатып аласыз. Любой ма? Любой. Болды. Бар сен бар, ана қой бар, әкел бар. Сойып жейміз қарын тойып. Ғыдыш кетті. Бар. Молодец. Сен осы жерде естіп тұра бересің ба, а? Мен жалығып кеттім нақты тұра беріп. Немене бәле естіп тұра береді, ағзынан кешке дейін үйде қой. Сөйлесе сәл. Ей, Ясур! Хан екеулерің менің жалғыз қол. Давай. Мен жалғыз қол. Ей, Ясур! Хан екеулерің менің жалғыз қойымды ұрлағандарың, қайсасқандарың? Қырып кете бәрі. Апар мені ханға. Кім, мен ба ұрлаған? Е? Мен ба? Е? Сен жүр кет. Ханға апарайын ба? Е. Өзіңден бе? Қалай екен қымыздар? Бүгін өзім сауғам ғой барлығын. Өзің саудың ба бәрін, бәйбіше? Иә. Ой, молодец, жақсы. Жақсы. Тарсын. Әкешім. Ой, бәйбіше, мына қыздарымыз бой жетіп қапты, иә? Сол бой жетіп, уже үлкен болып қалған ғой қыздарымыз. Иә. Уже бұларды тұрмысқа беру керек. Иә, апа? Жігіттерің бар ма өзі былай жүріп көз салып жүрген? Жоқ. Жоқ па? Болмайды олай. Қыздар 40 үйден түйдеген. Дұрыс па, апа, айтыңызшы? Ей, жаным, апа, жақсы көремін ғой сізді, апа. Анау Баймағамбеттің балдары бар, соларға беремін сендерге. Ханием. Ясур, кел, отыр, төрлет кел. Не болды? Немене қатып қалған? Ханием, тыңдаңыз. Жаңағыдай жеген қой бар ғой. Жеген қой ше. Соның егесі келіп тұр, ханием. Той! Не болып қалды? Төтіш қазір. Бергенбіз, ханием. Соны осы жерге шақырайын ба, келіп тұр. Қойымды жеп қойдың деп. Кеп тұр ма не? Жоқ, Не істейміз? Не қорқып отырсыз, ханием, сіз хан емессіз ба? Бәрі бәрі сіздікі ғой, ханием. Ханмын ғой мен, ә? Есіме сап тұршы мен, хан екенім есіме шығып кете береді. Шақыр бар, шақыр. Не істей алады ол бізге? Шақырайын ба? Шақыр бар. Жүдә. Өзіңіз шақырыңыз, ханием. Құры. Уа, бәйбіше. Анау бір көрші ауылдың қызынан бір әдем-әдем қыздар болса, тоқала берсей маған. Қандай тоқал, ей? Уже өсіп отырған не қызымыз бар, екеуі де жақында тұрмысқа шығады. Осылар байға атейін деп атқан кезде сен тоқал аласың ба? Немене бәле ол? Бәрін бірдей бақытты қыламын ғой, былай ұстаймын ғой. Қандай бақытты қыламын? Отыр. Немене бәле ол? Отыр. Хан ием, міне келді. О, келді ма? Тізерле ханның алдында тұратын боласың ба, хайуан? Уа, қойшы кедей. Жайша жүрсің ба сен? О, хан ием, датым бар. Датың болса айт. Әкемнен қалған жалғыз қой бар еді. Хан ием. Бейбітше. Жүріңдер айналайын, қыздар. Бар, сиыр сауып кел. Әже, сіз бара алмайсыз, ә? Тұрыңдар, ей, тез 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 бол. Ей, жапшы аузыңды сен. Иә. Хан ием, осы қатыныңыз жүдә ұнамайды да. Е, неғып ұнамайды? Жақсы қатын. Айт. Хан ием, сол әкемнен қалған жалғыз қойды сіз ұрлап кетті дейді ғой. Той! Хан ием. Мен ұрлап кеттім ба? Мен емес. Не деп отырсың? Мына уәзіріңізді ұрлағанын мен көріп қалдым. Иә. Хан ием, өтірік алдайды, хан ием. Сен ұрладың ба? Бұның басын жару керек, атыңыз. Ат тастайын ба сен? Не демекші? Сен ұрлықшы көріп тұрсың ба мені? Өтірік айтам, хан ием. Бұл хан ием. Сонымен не демекшісің? Ой, сол хан ием, менің қойымды алып жеп қойыпсыз. Мың жылқыңыз бола тұра менің бір қойымды ұрлапсыз. Енді 1000 қойымның орнына бір қызыңызды беріңіз. Түк! Не дейді мынау? Мен қызым сұрап келіп отыр ма? Тез сен, бере сал, бере сал. Ала бер қызымды, ала бер. Хан ием, сіздің қызыңызды сұрап жатыр. Немене бәле? Дұрыс қой, бой жетті ғой, алып кете берсін қызымды. Алып кете бер. Хан ием, бұл қойшы. Қойшы? Қой бағады. Енді түсіндім ғой, миым жетпейді екен. Сен бұл қойшы, иә? Мен ханмын, иә? Ханның қызын қойшы бағам дейді, иә? Болмайды, болмайды. Болмайды. Сен не оттап тұрсың сен? Ой, хан ием, бір батаңызды беріңіз. Ата сақалыңыз аузыңызға жетті. Қос қашықтың ортасына тұрмаңыз. Сен қай нәрсеге бақпақшысың, сол қызық болған маған. Иә, қой жоқ, бірақ қойын біз әкеліп қалыпсыз. Хан ием, маған бір қошқарымды қайтарсаңыз, мен бір қошқарды 10 қой қылсам, 10 қой 100 қой болады, 100 қой 1000 қой болады, 1000 қой 10 000 қой болады. Ол саған бермесе ше? Үйің қайда? Үйің, үйің. Мен бақан, сен ба? Хан ием, кешіріңіз. Кетті. Черный фон болса. Кетті, черный фон. Кеттік. Саған бір қой берсем. Бір қоймен қалай дамисың сен? Екі қой шығар, бүйтпей арасына қайта ма? Үйі ғана мұны, хан ием, үйі. Үйі жоқ қой. Сен қалай бақпашың? Болмайды, мен ойламадым. Хан ием, мені баға алмайды десеңіз, өз сарайыңызға мені кіргізіңіз. Иә. Сарай дей ма? Хан ием, бұл білесіз ба не істемекші? Бұның ақшасы жоқ, қойы жоқ. Бұл кек қайтармақшы. Сіздің қызыңызды пайдаланып, сіздің алтын, малдың, байлықтарыңызды иеленіп алмақшы ғой, хан ием. Жоқ, жарайды, мен саған сарайымды бермеймін. Сен анау ас жақта киіз үй бар. Сол киіз үйге барып екеуің тұрасыңдар, жарай ма? Е, хан ием, бір шарт қойыңыз бұған. Шарт қоямыз. Бір мүмкіндік берейік та. Мүмкіндік берейік. Не істейді екен? Бұқамен төбелестірейік. Кім жеңсе, сол әйелді алады. Екі жасар бұқамен төбелестіреміз болсын, а? Е, хан ием. Сүт тастамай ма ол? Ол бұқа емес, анау шашы көк бұқа бар ғой. А, біздің анау голубой бұқа ма? А, болды. Сонымен төбелестірейік. Біздің анау 13 жасар голубой неміз бар, неміз бар? Бұқа. А, бұқамыз бар, бұқа. Сол бұқамен төбелес. Жеңсең, мен саған қызымды беремін, мен саған. Серьезно айтамын. Мен еркекше қол беремін, бә. Кестік, ханда хан ием. Болды, кесіп, жүр кеттік, төбелестіреміз. Кеттік. Бұқа дайындал. Шақырыңдар бұқаны, атаң оқи. Әке, керек емес, мен оны сүйем. А, сен маған сүйесің ба? Иә. Ойбу, енді не істейміз? Сен сүйеді екен деп кетіп қалайық па? Не істейік? Жекпе-жекке шығады дедің ба? Жекпе-жекке шығасың. Шығам. О, 13 жасар голубой бұқа батыр. Бері қара. Ой, молодец. Көрдің ба денесін? Сен мынау қазір мынау кедеймен жекпе-жекке шығасың. Дайынсың ба? Дайын. Хан ием, Не болды? егер де менің бір тал шашым түсетін болса. Давай. Кеттік. Мен давай. Давай кеттік. Кіргенше, шеше. Сөйттік, давай. Хан ием, егер де менің бір тал шашым түсетін болса, сіздің қызыңыз қиналып қалады, жылап қалады. Сен бүйтсе онда. Сенің. Сен бүйтсе онда. Сен шашына тиіспе да, қалған бәр жеріне ұра бер. Тем более мына шашыңа головой екеуің ұқсайды. Хан ием, сіздің қызыңыз бақытсыз болған қалайсыз ба? Жоқ, бақытты болған қалай? Онда жекпе-жекке шықпайық. Шығасың. Шықпасаң қызыңды бермеймін саған. Шықпаймын мен жекпе-жекке. Қызыңды бермеймін саған. Шығасың дедім бе? Шығасың. Тамам. Шығасың ба, шықпайсың ба? Шықпаймын. Онда не істейміз? Не істейміз? Зынданға тастайық. Зынданға? Тастаймыз зынданға. Болды. Жүр кет. Ұстаңыз. Мына голубой. Мен сіздің қызыңызды сүйем. Иә, сүйген көрсетемін саған. Тоқташы, тоқташы, ей. Мынаны тағы баршы. Түрің ұнап атқан жоқ, шашың. Еш шаштарың, шаш. Мына. Жасур. Татыршы. Не? Сен бай болғың келе ме? Менің әкемнен қалған бір сандық алтыным бар. Сол алтынды саған берейін. Өтірік соқпа, я? Шынын айттым. Мен лөк қылмақшысың ба сен? Жоқ, жоқ, жоқ. Қазір киіз үйге барамыз, ашамыз есікті, алтынды аламыз, саған беремін. Қазір қарасай. Кел, кел, кел. Тоқта, тоқта, тоқта. Мені алдап кетпейсің ба бірақ? Жоқ, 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 алдамаймын. Шынымен. Мен білесің, серьезный адам. Бірақ күлгенді жақсы көремін. Бірақ серьезный адам, білесің ба? Болды, болды. Міне! Тек қазір пушкаға бара тұр, иә? Қазір пушкаға бара тұр, пушка ұстап тұра тұр қазір. Атамыз қазір. Е, сен? Қазір. Жоқ, ұстап тұра тұрсай, қара, қара. Қазір, қазір, қара, міне. Ой, болды, міне. Қазір келемін, а, міне, қазір. Не қыламын мен пушканы? Тентек. Ханием. Қашып кетті. Қасым. Аружан? Сен неге отырсың бұл жерде? Сен мен қалай тауып келдің? Бағана сен қашқан кезде артынан еріп келгенмін. Сен білесің бе, әкең бізді көріп қойса не істейтінін? Екеуміздің де басымызды алады. Мен анама сиыр сауамын деп кетіп қалдым. Аружан, әкең біздің бірге болғанымызды қаламайды. Давай қаладан кетейік. Басқа ауылға барып жаңа өмір бастаймыз. Әкем ше? Ол жағын көре жатармыз. Бірінші қаладан кетейік. Жарайды. Кеттік. Жетегін еріп жалғанның, қалаға жедел жетіппіз, артынан жүріп арманның, ауылдан шығып кетіппіз. Араласында жер жерді. Қандай еді атаң есіне түсіп кетті ғой? Ол жаттау керек. Ханием. Не болды? Тастады ма зынданға? Ханием қайдағы зындан? Сіздің қызыңызбен сол кедей қашып кетіпті. Қашып кетті? Сен жібердің бе оларды? Жоқ, мен емес, бұл ұртақ қашып кетті. Айуан. Жеңіліп қалдың ба содан? Бұл ұрды ма сен? Ханием, сіз хан емессіз ба? Ұстаймыз, сарбаздарыңыз көп қой, ұстайық, ханием. Қалай қашып кетеді олай? Бар ба, аттар дайында, жібер сарбаздарды. Ұстаңдар ананы. Алтын орда отанасы, Алашымның ұлы даласы, ұрпағына еткен аманат қазағымның ұлы баласы.